şet memleketke kazakşılap aytkanda jalaң аяк чыгуудун кажети жок. Яғни діни біліміңіз, діни сауатыңыз, оңды, солды тәліміңіз, тағылымыңыз болмаса, ол өте қауіпті. Себебі, мына қазақ айтады, ақыл деген топырақ, топыраққа не ексе сол шығады дейді. Сіз барған уақытта псевдошейхқа тап болуыңыз мүмкін. Ол кісі сізге не айтты, соны сіз қабыл аласыз. Ал бұл жерден араб тілін біліп, медресе тамамдап, немесе жоғары білікті 4 жылдық бакалавр білім бағдарламасын алып шықсаңыз, құпа-құп болар еді. Келесі жағдай, әрине, ол жерге барғаннан кейін біз әдетте исламды тек қана бір қырынан ғана танимыз. Негізі ислам бұл әдет-ғұрпыңызды қамтып жатыр, салт-дәстүріңізді қамтып жатыр, ұлттық дәстүріңізді қамтып жатыр, ұлттық менталитетіңізді қамтып жатыр. Осы нәрсенің барлығын толық кемелденген азамат болса, әрине, ол уақытта шет мемлекетке барып отса орынды болар еді. Себебі біздің балдарымыз мына жағынан, рухани дүние жағынан бостау болып кеткеннен кейін сол бостықты жергілікті барған жерінің дәстүрімен, салтымен бәлкім алмастырып та жататын шығар. Келгеннен кейін сол екі арада түсініспеушілік болатыны содан. Келіп, қазақтың дәстүрін жоққа шығаратындығы, салтын жоққа шығарып, сынап жататындығы осыдан. Кез келген адамның мүддесі, мақсаты болады. Мынау қазақтың өте бір жақсы сөзі бар. Өз қотырыңды өзіңде ешкім қасия алмайды дейді. Яғни біздің қоғамдағы, ортадағы проблемаларды біз жақсы білеміз. Осы жергілікті халық жасап отырған халық, ұлт, осы жерден шығып жатқан балдар жақсы біледі. Ал енді сіз ары жаққа барасыз дағында жергілікті халықтың арасында жоқ проблеманы бәлкім сол бар шығар деп басқа прогнозбен келіп амал жасай бастайсыз. Жастарымыз бұны білмей өкінішке орай барып тек қана ислам дегеніміз осы деп тиісті бір нәрсені ғана оқып, ал атыраптағы көршіні, атыраптағы ұлтты, ұлысты, мәдениетті, өркениетті ескермей қалып қоятын содан.